Сәлем достар. Біз бүгін сіздерге турникке қалай тартылу керек екенін үйретеміз. Ол үшін біз бірінші отжиманиядан бастаймыз. Ал енді дұрыс отжимания жасауды үйренеміз. Оны Дәуіт досым көрсетеді. Қараңыздар, мұнда аяғы дұрыс қойылмаған. Аяқты жинап істеу керек. Және дене түзу болу керек, бас кішкене көтерілу керек. Дене кішкене түзу осылай, иә. Енді жаса. Көрдіңіздер, денесі тік тұр. Бұл жерде таза отжимания. Егер осылай жасасаңыздар, онда сіздерге күш көбірек түседі, одан пайдасы да көбірек болады. Ендеше, сіздер отжиманияны 20 рет таза жасай алсаңыздар, онда сіздерге турникке тартылу оңай болады. Ал ендеше біз өзіміздің видеоның соңында адамның генетикасы 3 типін айтып кетсек. Біріншісі эктоморф, эндоморф, үшіншісі мезоморф. Эктоморфтар олар өте жіңішке болады, бойлары ұзын болады, және майлар өте аз болады. Оларда табиғат берген С десе де болады. Олар мышцаны жинаған кезде бұлшық еттер тез жиналады. Және оларда май өте аз болады. Май яғни болмайды десе де болады. Және эндоморф. Эндоморф. Олар табиғатынан өте мықты, және де өздері жаттыққан кезде май мен бұлшық ет бірдей көлемде болады, 50-50. Ал бойлары орташа шамамен 1,75, 1,76 көлемде болады. Және мезоморфтар. Мезоморфтар олар бойлары кішкентай, және олар майды тез жинайтын болғандықтан май бұлшық еттерге қарағанда көбірек болады. Және олар майды жақсы тез жинайды, және олар кейін жаттыққан кезде оларда мышцалар өсіруге болады. Иә достар, осы видеомыз аяқталды. Бүгінгі видеоны көрген шығарсыздар. Бұл біздің ең алғашқы видеомыз болған болатын. Кешегі видео, бүгінгі тарих. Алтын әріпте видео жазды. Жаңа қоғамыз осы, оның несі. Сіздерге көп рахмет осылай көріп жүргендеріңізге. Біз алдында ғана білдік, сол қалып қойған. Бізден күшті видеолар күтіңіздер, сіздерге қандай видео керек. Бізден күшті видеолар, сіздерден күшті лайктар. Сосын махаббат болады десек ойлаймын. Мына жерден былай жүк қойып қоямын. Сосын қоңыраушаны басты ұмытпаңыздар. Каналға достар, алдыңғы видеода әдейі барлығын салған жоқпыз, кетіп қалды. Алдыңғы видеода мен монтаж жасаған кезде дұрыс емес сал жергем ғой. Біз сосын ана жерде көп күлдік, себебі сіздерге қызықты болды деген ойдамын. Кейбір балаларға қызықты, кейбіреуге қызықсыз. Әркімге әртүрлі болды, бірақ бәріне қызықты болды деген. Просто біз ана жерде серьезный болып қалдық, серьезный, серьезный. Кішкене сіздерге көңіл күймен солай салдық. Кішкене қызық болсын дедік. Бір жағынан өзімізге қуып бүгінгі сияқты. Айтпақшы достар, біз қолым татып бітті, тезірек бітейік. ОБТ-дан босадық қой. ОБТ-ны бітірдік. 2000 неше осы жыл бойы ОБТ дедік. Видео түсірейін кесек ОБТ бар ғой деп. Енді ОБТ-да жоқ, бәрі видео түсіргіміз келмей жүр. Кеттік ғой басын, кеттік. Завод! За өндірі депті. Қазір мектептің қасында майдың закатта тұрмыз. Достар, осыны видеомызды аяқтаймыз. Видеомыз сіздерге ұнады деген ойдамыз. Ұнаса біз каналға тіркелден лайк басыңыздар. Сосын Инстаграм. Вот на менің Инстаграм, но Дәуіттің Инстаграм тіркелуді ұмытпаңыздар. Посттар шығатын болады. Ол жерде сіздер мотивация көре аласыздар. Motivation and тағы да күшнерсілер көретін болыстыр. Сонымен видео бітсінші. Видеоны аяқтаймыз, сау болыңыздар.